Аса құрметті де ардақты Теректі аудандық балалар шығармашылық үйінің қосымша білім беру педагогтары, сіздерді келіп жеткен төл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз! Ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға деген Абай атамыз, жас конструктор робототехника үйірмесінің жетекшісі Бердібеков Дамир Жұмантайұлын келе жатырған ұстаздар мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз және алған жетістіктеріміз үшін мыңда бір алғыс. Құрметті Манас Исмағұлұлы, сізді кеме үбілеу және мүсіндеу үйірмесі атынан келе жатқан ұстаздар күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Иә, Манас Исмағұлович, сіз біз үшін барлық білгендеріңізді үйретіп қана қоймай, барлық шәкірттеріңіз үшін өнегелі ұстаз, құрметке бөленген қасиетті тұлғасыз. Әрқашан шәкірттеріңіз биік шыңдардан көрініп, еңбектеріңіз ақтала берсін. Қымбатты Ақылай Бақтыгерейқызы, Сиқырлы саусақтар үйірмесі атынан сізді де төл мерекеңізбен құттықтай отырып, бізді шығармашылыққа баулып, әртүрлі жетістіктерге жеткізген үшін көп рахмет. Шәкірттеріңіздің құрметіне бөленіп жүре беріңіз. Шебер қолдары үйірмесінің жетекшісі Иманбаева Гүлзира Есенаманқызы, сізді үйірмешілер атынан келе жатқан ұстаздар мерекесімен құттықтаймыз. Сізге тек денсаулық, бақыт, шығармашылық ізденістер мен ғылыми жаңалықтар тілейміз. Мерейіңіз үстем болсын! Сонымен қатар жас көшбасшылар үйірмесінің жетекшісі Ихсанова Нұргүл Рамазанқызы, сізді келіп жеткен төл мерекеңізбен үйірме атынан шын жүректен құттықтаймыз. Жас ұрпақтың бойына, санасына тәлім тәрбие берген біз секілді жастардың болашағын айқындайсыз. Қазіргі еккен дәніңіз болашақта жеңісті де жемісті болашақ кепілі. Сізді тағы да келіп жеткен төл мерекеңізбен құттықтаймыз! Подсебный қазақ жалпы орта білім беретін мектебінде осындай жолы мен жөні бөлек ұстаздарымыз шәкірттерінің ғана емес, бүкіл ел мақтанышы болып жүре берсін дейді.